Всем привет! Мына балшыққа қатысты ойымды айтып кетейін деймін. Видео осылай көп өзіне назар аударып кетеді деп ойламадым, шыны керек. Просто өзімнің эмоциямды айттым да, надоел шығады деп. Тіпті комментарийде жұрт дейтін Қазақстанның түкпір түкпіріне шақырып, мында кел, анда кел деп, асфальт деп бізде немесе Шымкентке кел деп, бізде жаз деп, қар бар оңтүстік жақ, тіпті ма, оңтүстік емес, шығыс жақ өзіне шақырып, қар керек пе, мә, келіп алып кет дейді, не жалко дейді да. Жоқ, мен ештеңе айтпаймын. Маған өзіміздің Оралымыз ұнайды, ничего не говорю. Просто алдыңғы жылғы видеоларын архивта көріп, кішкене тамсанып жатқаным ғой. Алдыңғы жылы ноябрьдің басында ма, уже қар түсіп, кәдімгі аяз болып жатыр еді. Биылғы жылы вообще басқа. Соған ғой қатысты, жаман ойлап қалмаңыз. Орал біздің күшті.